Жалғастырамыз. Бүгінгі парламент мәжілісі мен мәслихаттар депутаттарының кезекті сайлауына шет мемлекеттер мен халықаралық ұйымдардан байқаушылар мен шетелдік бақ өкілдері де арнайы келді. Еліміз үшін саяси маңызы зор науқанның өту барысын бақылаған шетелдік тәуелсіз байқаушылар сайлау барысында ешқандай заң бұзушылықтардың орын алмауына өзіндік үлестерін қоспақ. Ихтиор Беков Өзбекстаннан миллионды қала Шымкентке сайлау барысын байқауға келген делегация құрамындағы 10 адамның бірі. Ол әріптестерімен бірге қаламыздағы бір қатары сайлау учаскелерінде түске дейін қызмет атқарып, күннің екінші бөлігінде аудандарға жол тартпақ. Мен мұндай жауапты науқанға байқаушы ретінде бірінші рет қатысып отырмын. Ал әріптестерімнің арасында үшінші, төртінші мәрте қатысқандар бар. Біз Шымкентке кеше келдік. Содан бері бірнеше топтарға бөлініп жұмыс істеудеміз. Я думаю, что мы сегодня посетили. Сайлау уақыты басталысымен сайлау учаскелеріне келдік. Қазір нөмірі 10-шы учаскедеміз. Байқағанымыз жергілікті тұрғындар таң ертесімен ерте келе бастады. Жалпы сайлау туралы жақсы хабардар етілген, және тиісті санитарлық шаралар жоғары деңгейде ұйымдастырылғанын көрдік. Байқаушылар тарапынан ешқандай заң бұзушылықтар тіркелмегенін айталам. Айта кетейік, халықаралық ұйымдардан келетін байқаушылар сыртқы істер министрлігінің ұсынысы бойынша орталық сайлау комиссиясында аккредиттеледі. Шетелдік мамандардың сайлауды бақылауы оның ашық және жариялы өтуіне оң әсер етіп беделін артырады. Маржан Жорабай, Нұрғожа Мамилов, Рауан Тастанбеков, жаңалықтар.